Ислам діні отбасы мүшелерінің бірлігіне айрықша маңыз береді. Қоғамның тұтастығы мен ынтымағы отбасындағы татулықтан басталады. Осыны санасына құйған ата-бабамыз ұрпақтар сабақтастығына, туыстық қатынастың беріктігіне айрықша қараған. Ел ішіндегі берекенің бірден бір кепілі отбасындағы тәрбие мен құндылықтарға баса көңіл бөлген. Ардақты пайғамбарымыз бір сөзінде ер кісі баққан отбасынан сұралады. Әйел адам күйеуінің үйінің бақташысы оған қалай қарағанынан сұралады дейді. Өкінішке қарай шегара ашылғаннан кейін сырттан кірген түрлі діни ағым алғашқы шабуылынан қазақтың қаймана отбасын бұзудан бастады. Баланы әке шешеге айдап салды. Арадан қыл өтпеген ерлі зайыптыны ажыратты. Ананың ішкен асын харам деп бас тартуға шақырды. Беташардан бастап бет сипауға дейінгі салттың бәрін теріске шығарды. Қазақта отан отбасынан басталады. Өз үйім өлең төсегім, екі жақсы қосылса ай мен күндей, үйінде береке болса, дастарханда берекет болады деген ұлағатты сөздер бар. Мұнда отбасы құндылықтары мен үлкенді сыйлау, бірлік пен ынтымақтың мәніне зор баға берілген. Көрінген көк аттының айтағына еріп, арбауына түспеу үшін халқымыздың асыл дінмен үйлесім тапқан салт-дәстүрін берік ұстану керек. Қазақта отбасы тәрбиесінің озық үлгісі бар. Ол ғасырлар сынынан өткен, ұлағат пен өнеге сіңген тағылым жиынтығы. Бірлігіміз бекем, тірлігіміз баянды болсын десек, отбасы тәрбиесіне баса мән берудің маңызы зор.